екінші есептің біріншісін шығарайық. 8,2-ден 1 қосылған 1,5-ден 2. Ортақ бөлім бізде 10 санынан болады. 5-тен берем, 2-ден бөлем. Бүтін сандарын қосып алсақ 9-ға тең. Бөлшектің бөлімінде 10, 5 қосылған 4 болады. Сонда 9,10-нан 9-ға тең. Оны ондық бөлшек түрінде жазатын болсақ 9,10-нан 9 дейміз. Келесі екіншісін шығарайық. 10,4-ден 1 азайтылған 6,5-ден 1. Ортақ бөлім бізде 20 санынан болады. 5-тен берем, 4-тен берем. 10-нан 6-ны азайтсақ 4-ке тең болады. Бөлшектің бөлімі бізде 20-ға тең болады. Алма 5-тен 4-ті азайтсақ 1-ге тең болады. Сонда бөлшектің теңдемізде 4 санын жазып қоям. Бөлшектің бөлімінде алымында 5 санына көбейтіп жіберетін болсақ 100-ден 5-ге тең болады. Ол дегеніміз сонда 4,100-ден 5-ге тең. Келесі үшіншісін шығарайық. 11,8-ден 5 қосылған 8,125-ден 101 тең. Ортақ бөлім бізде 1000 санынан болады. 8-ден берем, 125-ден береміз. Бүтін сандарын қосатын болсақ 19-ға тең. Бөлшектің бөлімі 1000-ға тең болады. Алымы 5 пен 125-дің көбейтіндісі 625-ге тең болады. Қосылған 808 тең. 19 бүтін бөлшектің алымы 1433-ге тең. Бөлшектің бөлімі 1000-ға тең болады тең. Енді 1433 санының ішінде 1000 бір рет бар, оны бүтін бөлікке қосып жіберем, сонда 20 болады. Бөлшектің бөлімінде 1000 433 болады. Тең ондық бөлшек түрінде жазатын болсақ 20,1000-нан 433-ге тең екен. Келесі төртіншісін шығарайық. 21,16-дан 15 азайтылған 19,125-ден 3. Ортақ бөлім бізде 2000 санынан болады. 16-тан берем, 125-тен берем. Бүтін бөліктерін азайтатын болсақ 2-ге тең болады. Бөлшектің бөлімі 2000, алымы көбейтетін болсақ 1875, азайтылған 16 мен 3-тің көбейтіндісі 48-ге тең. Сонда 2,2000-нан 1827-ге тең болды.